Бисмиллахир-рахманир-рахим. Альхамдулиллах. Вассалату вассаламу аля расулиллах. Құрметті жақсылар, біз Ибрахим сүресін оқып жатқан едік. Енді бір мағыналы жерлерге тоқтағаным үшін осылай 2-3 аяттан болып жатыр. Мақсат тез бітіру емес қой, мақсат бұл жердегі Құрандағы айтылған нүктелерді шама жеткенше нақтылап, шама жеткенше әйтеуір дұрыстап айтып кету ғой. Біз 27-ші аятқа келіп тоқтаған екенбіз. Иншалла содан әрмен қарай жалғастырайық. А'уду биллахи минаш-шайтанир-раджим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алла табарака ва таала Ибрахим сүресінің 28-ші аятын сізбен бізге былай деп мархамат қылады екен. Әлем тара иләлләзина баддалу ни'маталлахи куфра ва ахаллу қаумахум дарал бавар. Алла тағала сізбен бізді жақсы сөз және жаман сөздің екеуінің арасын, оның өмірдегі орнын, зілін, ізін, біздің ақыретімізге шейін баруын түсіндіріп бергеннен кейін, сізбен бізге енді тағы да басқа мысал келтіреді. Байқасаңыз, Алла тағала бір Құрандың аяттарын, сүрені бір мағынамен бастайды да, сол мағынаны байыту үшін түрлі уақиғалар, пайғамбарлардың тарихтарын, мысалдар, түрлі нәрселерменен толтыра отырып, сол мағынаны бізге ерекше қылып береді. Ендеше бізге қажет болған имандылық мағынасының біреуі былай екен. Әлем тара, ей Мұхаммед алейхиссалам, көрмейсің ба? Иләлләзина баддалу ни'маталлахи, Алланың нығметін ауыстырған адамдарды көрмейсіңдер ме? Күфран, күпірлікке қарай. Яғни Алланың сізге берген нығметін күпірлікке қарай ауыстырған адамдарды қарашы. Ва ахаллу қаумахум дарал бавар. Және осы арқылы өзінің қауымын дозаққа қарай итермелеген. Яғни бір адамдарды мысал қылады. Өзі Алланың берген нығметін күпірлікке қарай ауыстырып, өзі қателескенімен қоймай, өзінің артына ерген қауымды тағы да жаманшылыққа қарай итермелеу. Яғни екі есе күнә. Бұл жерде екі түрлі нәрсе. Бірінші шүкірсіздік, яғни шүкірлікті күпірлікке ауыстыру, екіншісі жалған лидерлік. Осы екі қасиетті Алла тағала бір қауым қылды. Тәпсірші ғалымдарымыз бұл жерде бұл Құрайштың ақсақалдарын мысалға келтіреді. Және дарул бавар дегені бұл жерде жаңалдегі бір дар дегені мекен деген сөз. Бавар дегені өлім мекені дейді. Өлім мекеніне ауыстырып, немесе өлім мекеніне қауымын айдап салды деген мағынасы бұл тәпсіршілердің айтуынша бұл Бәдір уақиғасында мысалға келтіруде дейді. Бәдір уақиғасында байқасаңыздар, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам, өте қысқа айтып кетейік, естеріңізге бір түсірерсіздер. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам кішігірім мемлекет құрып, өзінің соғысып атқан мемлекетіне экономикалық жағынан бір ауырлық түсіремін деп, сол жердің сауда жолы бәрібір Мединаның жолынан өтеді екен, осы жолды тоса бастайды. Дәл сол жолдың керуенді тосып, бұл жерден өтпе деп бір жағы өтіп атқан керуенді тоқтату үшін алдынан шығады. Міне осыны керуен басы естіп қалып, бұлар өте қатты жаңалдегі оңға қарай бұрып қайтып келе жатқанда теңіздің жағасымен өтіп кетеді де, соны естіген меккеліктер өзінің керуенін құтқару үшін 1000 әскерменен, кәдімгі әскер, қаруланған әскерменен жолға шығады. Былай қарағанда пайғамбарымыз жанында 300-ге жуық адам, барлығы жай керуенді тоқтату үшін қолдарына таяқ, таспен қаруланған адамға 1000 адамдық әскер келіп тоқтатады. Былай қарағанда ойлайсыз ғой, 1000-дық әскер қолына таяқ ұстаған қауымды, 300-ақ адамды не қылады? 3 есе үлкен әскер жеңіп тастау керек еді ғой. Бірақ Алла тағала бұларды басқа шағылып бергендігі. Бұл жердегі уақиғалар өте көп. Ол Бәдір уақиғасын талдайын деп атқан жоқ, біз иншалла бір уақыты орайы келгенде айтармыз. Бірақ бұл жерде айтпағымыз, қауым, бұл соғысқа келген 1000 адам, оның барлығы сол жолдағы керуеннің егелері емес еді.
жай қарапайым халықта бар еді арасында. Оның керуеннің егелері бір 2 адам, 3 адам. Сонда 2 адамның, 3 адамның рахатына 1000 адам қазір жолға шығып қолына қару алды. Ең ауыр жері сол 1000 адам сол жерде жеңіледі. Сол жерде быт-жыты шығып жеңіледі, қаншауы өледі. Бірақ осы жерді айтқандығы Алла тағаланың сонша жалған лидерлігі. Бұлар пайғамбарға қарсы шығуы, Алланың жолына қарсы шығуы, турашылдыққа қарсы шығу арқылы. Және де сол жолда біреудің сөзіне еріп өлім құшуы өте ауыр қайғылы жағдай. Айтпағым, өзінің арманы жоқ адам, өзінің өмірдегі мақсаты жоқ адам біреудің арманымен өмір сүретіндігі. Біреудің мақсатымен өмір сүріп, сол адамның мақсатының жолында құрбан болатындығы. Қандай ауыр, яғни өзінің аңсаған нәрсесі үшін емес, біреудің малының қызығы үшін барып сол жерде өлуі. Қандай өте ауыр жағдай. Ол, міне осы бір нүктелерді айтылып жатыр. Тағы бір бұл жерде қосып кететін нүкте, ол Алланың берген нығметін жамандыққа қарай, күпірлікке қарай алмастыру. Бұл өте маңызды нүкте. Мынау психологияда hedonic adaptation деген бір нүкте бар. Адам жақсылыққа тез үйренеді. Дұрыс па? Барған сайын рахатқа, барған сайын жақсылыққа қарай үйренеді. Адам өте тез сондай бір жаңалдегі әуесқой болады. Енді байқасаңыз, осы бір тез жақсылыққа үйренуде, мысалы айтайық, жаяу жүрген адам көлігім болса екен дейді, велосипедім болса, велосипеді бар адам жаман болса да көлігім болса дейді. Көлігі бар адам соған несібе қылып қоя салмайды ғой, шүкірлік қылып. Ары қарай өсіп кете береді. Самолетім болса, вертолетім болса, білмеймін енді ана ұшатын космос ракетам болса дейтін шығар, жаңа дегенде ракетамен ұшқысы келетін шығар. Ақыры аңсағаннан адам жалқаулыққа, адамнан не жоқ қой енді. Бір есікті ашып, арғы бетке өтіп, қайттан есікті ашып, мына бетке өтіп кетсем екен деп ойлайтын да шығар. Бірақ жалпы айтпағым, адамның психологиясын мынандай нүкте бар екен ғой. Кедейлік уақытта, жоқшылық уақытта емес, тоқшылық уақытта адамнан шағым көп болады екен. Байқадыңыз ба? Яғни, сіздің жағдайыңыз төмен болған уақытты қараңыз, сізде шағым аз болады. Сізде бір кішкентай қуаныш кеп қалса, қуана саласыз. О, болды, шүкір, альхамдулилля. Ой, бүгін осындайға жеттім ғой мен деп қатты қуанасыз. Керісінше шүкіріңіз көп болады. Қуанышыңыз шынайы болады. Өйткені адамның шын қуануына болмашы нәрсе жетеді. Сіз ойламаңыз, мен өзімнің қуаныш сыйлау үшін маған сұмдық нәрсе керек деп. Осы бір жерде нүкте де бар. Мына кейбір адамдарда айтылады ана психологияда. Адам өз-өзіне сыйлық жасап тұру керек. Сонда мысалы біреулер айтады, мен қазір осы бизнес жасағанда мынандай бір жеңіске жетсем, немесе бір не дейтін еді, өзіме бір бағыт бағдар қоям, соны істесем, мен өзіме сыйлық жасаймын дейді. Бірақ қызық жері, сыйлық жасаудың мағынасы ол өзіне кішкентай қуаныш сыйлау, өте кішкентай. Жетеді сол. Сол қуанышты тұрақты қылып тұрса, адамның миы, мен мынаны жасасам, маған қуаныш келеді екен деп, соны жасауға әуестену. Яғни жақсы әдетті дағдыландыру. Мысалы айтайық, күніге таңертең тұрып жүгіру, пайдалы тамақ жеу, мысалы немесе Құран жаттауға өзіңізді отырғызып әдеттендіру, намазға әдеттендіру, оразаға әдеттендіру, яғни жақсы іске өзіңізді әдеттендіру үшін сіз сыйлық жасау керексіз. Бірақ кейбіреулер осы сыйлықты қисық қылады. Ойлаңыз. Мен естіп жатам кейбіреулер. Мен дейді осыған осы таңертең күніге тұрып жүгіретін болсам, немесе жүріп паркты айналып келетін болсам, өзіме 250 мыңға сумка сатып аламын дейді. Қызық. Неге 250 мың? Неге ол? Сонда сіз 250 мың 200 теңгеге өзіңізге сыйлық жасай алмайсыз ба? Онда қуанамайсыз ба сонда 200 теңгеге? Міндетті түрде 250 мың болу керек па ол? Немесе 500 мың, немесе 1 миллионның сыйлығы болу керек па? Сонда ғана қуанасыз, одан аз болса қуанбайсыз. Онда іс неде? Сізде проблема. Сіз 1 миллион теңгеге қуанасыз, 500 мың теңгеге қуанамай қалдыңыз. Бұны ауру дейді. Бұл психологиялық науқастық. Hedonic adaptation. Сізде жылы суға үйреніп қалдыңыз.
Бұл сізге зияндығын тигізеді ертең. Зияндығы қандай? Адам жұмсақтыққа үйренген сайын, және ол жұмсақтық өзіне қажетсіз болатын болса, адам дамудың орнына керісінше регресске кетеді. Адам дамымайды, керісінше өз-өзін құртады. Мен айтпаймын, өз-өзіңізді зорлық қылып қинаңыз, кедей қылып, жоқ, олай емес. Сізге келген қолайлылықтарды өзіңізді жоғарылату үшін пайдаланыңыз. Арман мақсатыңызды жеткізу үшін, мысалы айтайық, мен Аллаға қаншалықты бүгін жақын болдым. Алламенен қаншалықты байланысты болдым, өзімнің қойған мақсатыма қаншалық жақындадым деп, сіз өмірдің қолайлылықтарын соған пайдалануыңыз керек. Ал біз керісінше өмірдің қолайлылығын жатып шерлікке пайдаланамыз. Үйіміздің бүкіл жағдайын жасаған жақсы көреміз. Үйімде анандай керемет сұлу әшекей болу керек, мынандай мебель, мынандай жиһаздар болу керек, небір технологиялардың бәрі болу керек. Бүйтіп қалғанда шырақ жану керек, үйтіп қалған кезде жаңа өзі перделер түсу керек, көзің жұмып ашсаң теледидарың шығу керек, бүйтіп қалсаң басқа болу керек. Бәрі енді керемет енді да. Жақсы, оның барлығын жамандамаймын. Бірақ оның бәрі не үшін? Осы бір сұраққа жауап беріңізші өзіңіз. Не үшін сол үйдің рахатының барлығы? Сізді дамыту үшін. Сізді ары қарай Құдайға жақын болу, жәннатқа қарай жол жүру, арман мақсатыңызды, біз керісінше ғой. Мына қолайлықтардың бәрі не үшін істейміз? Жатып алсам болды. Ең жұмсақ диванға жатып, сол жерде еш нәрсе істемей жата берсем дейді. Иә, еш нәрсе істемесеңіз, халқымыз айтады, тұрған су не істейді? Сасиды. Тұрған су сасиды. Ол денсаулығыңызды да құртасыз. Араласпағасын адамның миы да дамымайды. Түсінесіз ба? Ми күнделікті ыстық суыққа түсіп тұру керек қой, түсінесіз ба? Күнделікті ыстық суық проблемаларды көрмесе, адамның миы қалыпты дәрежеде болатын болса, ол да дамымайды. Денсаулықта сондай. Сол үшін қазіргі кезде бәріміз жататын өмірге айналғаннан кейін, отырықшыға айналғасын, жүр деп айтатын содан, күніге 10 километр жүр, 9, неге өйтіп айтады? Өз негіз медицинада 9-10 километр деген жазу жоқ ол. Оның мақсаты белгілі бір дәрежеде адам қаны айналып жұмыс істесе, бір белгілі бір дәрежеде кішкентай қиналса, денсаулығы жақсарады. Өйткені анау қиналып, қан жүріп, ауа сорып, деп ентіккен сайын сіздің организміңіз, мына адамға мен әлі керек екенмін деп жүрек, бауыр, бүйрек, басқасы жұмыс істейді. Керісінше, сіз қимылдатпасаңыз, оның бәрі майбасатта жатады, тозады. Барлық нәрсе өмірде солай жаратылған, сізге керек емес па, соны Алла алып қояды. Негізі сондай. Біздің өмір сөйтіп жаратылған. Байқайсыз ба? Сіз залға барыңызшы. Тренировка қылып, залға барып, енді сұмдық болсаңыз, ана денеңіз әдем болып өседі да, 2 апта тренировка қылмаңызшы. 2 апта. Мұнаның бәрі май болып кетеді. Болды, ағып кетеді. Неге? Өйткені ол етті ұстап тұруға энергия керек, күш қуат керек. Оның бәріне сізге барлық нәрсе керек. Сіз күніге залға барып, жаңағы спорт залға барып қимылдағасын, немесе қара жұмыс істегесін, сізге организм ойлайды, мынаған бұлшық ет керек, өйткені күш түсіп жатыр деп бұлшық ет береді. Ал енді сіз сол ісіңізден тоқтағаннан кейін ол бұлшық ет организмге керек жоқ болғасын, оның бәрін алып қояды. Миыңды да сондай, жаңа сөз жаттап, жаңа нәрсе жаттап, жаңа нәрсе үйренбесең, миың бір қалыптыға үйренді ма, миың отырады. Иә, адамның қызық жері, жасы келген сайын адамның миы кішірейтінін білесіз ба? Миы солатынын білесіз ба? Мидың салмағы бәрі солып кішірейеді. Бұл деген сөз не? Сіздің ойлау, жаттау, барлық қабілетіңіз тозады. Барлық нәрсе тозады. Оны сақтап қалу не үшін? Оны ең миы көп сақтайтын, сол үшін айтады. Адам қартайғанда алжымауға көп әсер беруші нәрсе Құран жаттаған адамдық. Өйткені 600 бет Құранды сақтап тұру үшін сіз күніге кемінде 3 пара Құран оқу керексіз. Күніге 3 пара Құран деген сөз 60 бет жаттауды қайталайсыз. 60 бет күніге.
60 бетті жаттап тұрғасын, миға қан бәрі барғасын, организм не істейді? Бұл затты әлі пайдаланады дейді да, бұған күштің бәрін береді. Сол үшін ми жасы 90-ға келсе де Құран жаттаған адамдікі, егер ол Құранында тоқтамай тұрса, сол баяғыдай әлі 30-40-тағы адамның басы болып тұрады. 90-да болса да жас. Және керісінше, сіз егер сол жаттаудан, жаңа нәрседен ұзақ болып қашқан сайын, сіз миыңызға тыныштық, маған тыныштық керек деп отырған сайын миыңыз отырады. Бүкіл денеңіз бәрі отырады. Құдай сақтасын, бұл дене сондай. Ал иман қалай болады егер? Ойлаңызшы. Егер сіз иманыңызды қимылдатпасаңыз, күнделікті имандаспасаңыз адамдарменен, күніге жаңа нәрсе қылып Аллаға жақындамасаңыз, сіздің иманыңызды дәл солай солады, отырады. Сосын жүреді. Арман ұстаз, иманды қайтсек күшейтеміз. Ол оңай күшейту. Қайтсең сен тренировка, спортзалға барсаң, денсаулығың күшейе ма? Спортзалға барсаң, қолың, аяғың бәрі реттеле ма? Дәл солай иманыңды қайрайтын нәрсемен айналысуың керексің. Ең оңай жауап сол. Одан басқа жауап жоқ. Иманыңмен айналыспасаң, ол да өшеді. Енді қараңыз, мына жердегі Құранның аяты осы бір ерекше нүктені айтады. Адамда осы гедонизм, hedonic adaptation деген бір қызық нәрсе бар. Жұмсақтыққа тез үйренеміз біз. Тез үйреніп қаламыз. Осы тез үйрену бізге зиян. Біз сол үшін өзімізге белгілі бір дәрежеде стресс беруіміз керек екен ғой. Стрессовый өмір адамда өмір бұл. Сол үшін сізде проблема бар ма, сіз тірісіз деп қуаныңыз қайта. Түсінесіз ба? Сізде неше түрлі проблемалар келіп жатыр ма? Құдайға шүкір айтыңыз, сіз тірісіз. Өлі адамда проблема болмайды. Өлі адамда бірақ проблема бар. Ол арғы беттің проблемасы. Мына дүниенің проблемасы бәрі тоқтайды оған. Өзіңіз байқаңызшы. Өлім аузында жатқан адам. Или немесе сен өлесің деген диагнозды естіген адам. Бір диагноз естіді да. Болды деді да. Яғни, сондай бір ауыр диагноз естіді бір адам. Сол адаммен сөйлесіп көріңізші, оған айтыңызшы, жүр, тауға барамыз, суға барып балық аулаймыз. Білмеймін, бір күшті нәрселерді айтыңызшы. Қалай қарайды? О, дей ма? Оған қызық емес оған. Ол өмірінің соңғы үкімін ап қойды. Болды. Оған еш нәрсе, мына көзі бар ғой, сұп-сұр болады, болды. Оның сіздіңше анау, мына күшті музыка, әдемі ән екен, әуен екен, билегім кеп тұр. Қызық емес. Мынау әдемі сурет екен, жоқ. Мынау табиғатты қарашы. Жоқ. Пәленше үйленіпті, түгенше мынандай сатып алыпты. Жоқ, қызық емес ол. Неге? Бұл дүниенің қызығы соншалықты, егер сіз тірі болсаңыз. Және керісінше, сіз өлі болсаңыз, бұның барлығы қалады. Осы жерде қалатын нәрсе де себебі. Мен енді осының бүкіл тіршіліктің қыбыр-сыбырына осы дүниенің ішіне кіріп кет деп айтып атқан жоқ мақсат. Оны емес. Менің айтпағым, стресс адамның тірі екендігін білдіреді. Ол сізге қуаныш сыйлау керек. Сіз стресстесіз ба? Сізде проблема бар ма? Қуаныңыз. Сіз тірісіз. Сіз қимылдауға, вызов дейді ғой, сіз қимылдауға өзіңізге шақыру алдыңыз. Сен қимылдауың керексің енді. Саған керісінше бұл ерекше қуат беру керек. Сенде проблема ма? Мен бұны, маған келді проблема, мен бұны шеше аламын. Бұл менікі бұл. Менің тірлігімді, менің барлығымды көрсетеді. Бұл сізді тек қана дамытады, тек қана алға жылжытады. Алланың сол үшін айтам, берген нығметін қайта-қайта айтып тұрса, соның өзі сыйлық екен ғой, сізге қуаныш сыйлайды екен. Және керісінше, Алланың алғанын емес, Алланың бергенін айтып үйреніңіз. Адамды миын сөйтіп үйретуге болады. Күніге таңертең
және жатарда өзіңізге әдет қылып қойыңызшы. Алла маған не берді? Осы сұрақтан бастаңыз күніңізді. Аллахым маған не берді? Таңертең тұрдыңыз, не берді сізге, айтыңызшы. Өмір сыйлады. Тағы да бір күн иншалла сізге өмір сыйлайын деп тұр. Алдыңызда тұршы, бір күнде мәс саған не істемеуге болады? Керемет сыйлық қой. Өлейін деп атқан адамға сенің әлі бір күнің бар деген бір нақты бұйрық келсінші, Алладан печатпен ешкім өзгерте алмайды. Әлі бір күнің бар десінші, не деген сыйлық ол? 24 сағатың бар. Керемет сыйлық. Бірақ сол 24 сағат адамға, білесіз ба, болмайтын нәрсемен айналыспайды ол адам. Сол 24 сағатын барынша пайдалы қылады. Барынша. Сол үшін Құранның басқа аяттарында Аллахым бізді осы дүниеге қайтаршы деп сұрайды екен. Сонда сұраған адамдардың жауабын айтылады ғой. Қайтаршы дегеннен кейін не істейміз бұл дүниеде деген, қайтадан бір барып қуайыншы демейді, жоқ. Бір дұрыстап, бәрін ұмытып тұрып, кетейші бір жаққа қарай, жоқ, үйтіп айтпайды. Не істейді? Аллахым, мен садақа берсем, мен құлшылық ғибадат қылсам деп сұрайды екен. Өмірдің маңызы, бірақ біздің жүрегіміз оны жетпеді әлі, оны түсінбейміз. Бірақ ол адамдар соның өте маңыздылығын түсінеді. Ең керектілігін түсінеді. Осы жерде шынайы керек зат. Біреу, екеу, не істейсің деген кезде осыны таңдайды екен. Ол енді басқа, бірақ менің айтпағым мына жердегі аятта. Алла тағала айтады, ей Мұхаммед алейхиссалам, қарашы дейді. Алла тағала бізге назар салдыртты деген сөз нені білдіреді деп ойлайсыз? Осы өмірдегі, мынаны қарасай мынандайды деген сөз бізге ақылдың сабағы деген сөз. Ей Мұхаммед алейхиссалам, қарашы, иләлләзина бәддәлу ниъматаллахи куфран. Алланың берген нығметін шағымға, күпірлікке айналдырып жіберді. Шағымдануды қойыңыз бұл өмірде. Түсінесіз? Мен болмай қалды, анау жаман, мынау жаман. Егер сен шағымдансаңыз, мақұл, шағымданыз. Қарапайым логикамен келіңізші. Бәрі жаман. Бәрін шағымдан. Өкімет жеп қойды, ішіп қойды. Сен бизнес ашайын дебең, бәрі парақор, бәрі жалақор, саған ашқызбайды, анау жаман, мынау жаман. Бәрі жаман болып кетті. Не ұттың? Сұрақ. Шағым айттың, жақсы. Сонымен бір нәрсе болып қалды ма? Өзгеріп кетті ма? Біреу кеп ұялып, кешіріңіз, бір парақор адам кеп, мен қатты парақор едім, сіздің шағымыңызды естіп қалдым. Енді бүгіннен бастап пара алмайтын болдым. Жаңағы сіздің қандай проблемаңызбен соны шешіп сөйтіп айта ма? Айтқан адам, білмеймін, қай әлемнің ертегісін айтып жатсың дейді ғой. Сіз сол шағыммен өмірді өзгерттім деген адамды айтыңызшы маған. Өмірде мен шағымдандым, өмірім өзгеріп кетті деген адамды айтыңызшы. Жоқ ол адам. Шағымменен сіз өмірді өзгерте алмайсыз. Керісінше айтайын енді мен. Шүкірменен өмірді өзгертесіз. Шүкір деген сөз ол өзін өзі алдау емес. Бар нәрсеңді сезу. Сенде не бар, соны айту. Өзіңізге надо проговаривать. Өзіңізге айтуыңыз керек екен ғой. Менде осы нәрсе бар. Менде тағы да бар, тағы да бар, тағы да бар дегенде не береді ол? Сізде бар нәрсе болғаннан кейін сізге жаңа мүмкіндіктер сыйлайды. Түсінесіз ба? Сіз мүмкіндік іздеп жүрсіз ғой өмірде, түсінесіз ба? Барлық, егер бизнеспен айналысқан адамды көріңізші, не іздейді? Ақша емес, мүмкіндік іздейді. Бұл өмір мүмкіндіктер іздеуден тұрады. Ал сол мүмкіндіктің барлығын сырттан іздемеңіз. Сізде тұр ол. Сіз оны көрмей тұрсыз. Мен үйленгім келеді, қыздар жоқ. Жоқ, қыздар тола. Сен өзіңді білген жоқсың. Сен өзіңді білмейсің. Танымайсың. Өзіңнің мүмкіндігіңді де көрген жоқсың. Мен ақша табайын деп, бизнес жасайын деп едім. Бизнес бәрі жабық, анан бәрі ақшам жоқ. Жоқ, оның барлығы бекер сөз. Оның барлығы жай шағым, сендікі жылауықтық. Ондай шағымға
Құран-ы Кәрімде айтады, күпірлік деген мағынаны Алла тағала итпен теңейді. Сондай бір мәшке иттер бар дейді, нашар иттер бар дейді. Былай тартсаң да қыңсылайды, өзін қойып қойсаң да қыңсылайды дейді. Ол егесіне тек қана ауырлық сыйлайды дейді. Күпірлік дегенді Алла тағала осылай түсіндіріп жатыр да. Мәсаға мүмкіндік десе қыңсылайды да. Ақша жоқ, анау таныс, парақор, жылап жатыр. Еш нәрсе істемеш, тұр сал десең, тағы да жылай. Еш нәрсем жоқ, бәрі алып. Енді мүмкіндік бар кезде де жыласа, мүмкіндігің жоқ болса, саған не керек енді? Өзіңе не керегін білмейтін адам ғой, түсінесіз ба? Ол сіздің не керегіңізді өзіңіз білмесеңіз, онда сізге кімнің жаны ашиды, айтыңызшы. Сол үшін нығметтерді айту 15 ғасыр болды осы кітапқа. 15 ғасыр бұрын айтып кетті. Құдайдың берген нығметін күпірлікке ауыстырма деген ереже айтып кетті. Алтын ереже. Еш қашан берген нығметін күпірлікке ауыстырмай, нығметті айтып жүру керек екен ғой. Құранда Духа сүресінде айтады: "Ва амма би ни'мати раббика фахаддис." Ал Алланың саған берген нығметін айт дейді. Проговаривать деп мен сол үшін айттым. Алланың берген нығметін айту керек екен ғой. Ол біреуге емес. Біреуге айтпай, өзіңізге айтыңыз. Сіз есту керексіз. Кейде білесіз ба, сіз өзіңізді естімейсіз. Сіз өзіңізді естімейсіз. Сол үшін өзіңізді тыңдап үйренсеңізші. Қалай тыңдап үйренеміз? Тамақ жеп атқанда байқайсыз ба? Қарның тойғанын естімейсің. Сол үшін көп жеп қоясың да, сол бір уақытта ұйқым келді дейсің. Неге? Сен қарның тойғанын қарның айтты негіз, бірақ сен тыңдамайсың оны. Адам өзінің денсаулығын да тыңдай алмайды ғой. Қай уақытта? Шөлдеген уақытта су іш. Бірақ біз үйтпейміз. Шөл десек те, шөл демесек те су ішу керек екен деп 2 литр ұрт тастайсың. Ол керісінше обезвоживание береді. Түсінесіз ба? Керісінше денеңіздегі суды қуып тастайды. Денеңіздегі тұздың бәрін айдап кеткесін, денеңіз су іздейді. Адамға не керегін өзі тыңдап үйрену керек. Саған не керек? Не нәрсе керек? Не нәрсені қалайсың? Денеңді тыңда, жүрегіңді тыңда. Біздің дін не деп айтады? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Муаз ибн Жабал деген кісіні Йеменге жіберіп атады. Сосын сұрақ қояды: сен бара жатқан ел өзге қауым, оларға қалай үкім жасайсың дегенде, Құранмен дейді. Одан тауамасаң ше, хадиспен. Одан тауамасаң ше десе, жүрегімді тыңдаймын дейді. Жүрегін тыңдап үйренген адам ғой, көрдіңіз ба? Жүрегін тыңдайды. Таза жүректі адам біреуге зұлымдық жасамайды, біреуге күнә ойламайды, біреуге жамандық, сондай бір нәжестік нәрсеменен ойламайды. Сол үшін мынандай да сөз бар: қызымды кімге берейін депті біреу. Сонда айтты: қызыңды Құдайдан қорқатын адамға бер деп. Неге десе, жақсы көрсе төбесіне қояды, жаман көрсе зұлымдық жасамайды депті. Бәрібір қиянатқа бармайды дейді. Ол бөлек тақырып болғанмен мен нығметті айтып жатырмын. Құдайдың сізге берген нығметін күніге айтуды әдет қылу керекпіз. Бұл бізге күшімізді жинауға, Құдайдың берген мүмкіндіктерін көруге, өмірдегі мақсатымызға жетуге өте көп жәрдем береді. Керісінше, егер біз шағымды көп айтсақ, біздің энергиямызды жейді. Бізге өтірік соны айттың деп, бізге айттың сол нәрсе енді жақсы болды деген өтірік алдау пайда болады. Бірақ шын мәнінде өмірде біз тек қана ұтыламыз. Одан басқа еш нәрсе ұтпаймыз. Керісінше Алла тағала оны айтады. Жалған лидерлердер. Өзінің қауымын өлімге итеріп тастады. Кейбір, әлеуметтік желіде өтірікшілер көп. Оны инфо-цыган дейміз ба, дін туралы айтады. Өзі діннен бір нәрсе оқымаған. Басқа өмірлік бір лайф, бір нәрсе өмір туралы айтады. Бірақ қызық жері, оны айтамыз ғой, өзінде баласы жоқ, бала бағу туралы айтады.
Өзі өмір бала тумаған. Баланы, оның таяғын жеп барып айтады ғой адам, дұрыс па? Салыстырады өмірде. Немесе сол бала туралы мен өте көп оқығанмын деп мысалы арнайы құжатын көрсетеді. Мен 15 жылдан бері бала тәрбиесімен айналысам. Міне өзімнің балам болмаса да, міне менің пәлен жылдық тәжірибем бар. Пәлен оқыған үлкен білімдерім бар. Міне сол үшін айтамын десе әңгіме бөлек еді. Керісінше өзінің дымы жоқ. Не дейді? Өзің диванасың, кімге пір боласың дей ма? Өзі жалаң аяқ, бірақ мен саған қарыз берем дейді ғой. Сол үшін осындай жалған лидерлік көбейіп кетті. Бұл қияметтің белгілерінің біреуі ғана. Ол өзінде, өзінің ерген қауымында жоқшылыққа, бейшаралыққа, халакат деп айтамыз ғой. Сондай бір азап пенен дозаққа итермелеуден басқа еш нәрсесі жоқ. وَجَعَلُوا لِلَّهِ أَنْدَادًا لِيُضِلُّوا عَنْ سَبِيلِهِ. Және сол қауым Алла тағаланың орнына басқа нәрсені, Алланың жолынан тайдыру үшін басқа нәрсені қызықтырды. Сонымен айналысатын адамдар да бар ғой, байқасаңыздар. Құл, айт дейді, тәмәттәу, осы өмірдің дәмін көре беріңіздер. Фәинна масиракум иланнар, баратын жерлерің дозақ дейді. Кейбір адамдар бар, өзі Алладан теріс қарағанымен қоймай, өзге адамды да теріс қаратумен айналысады. Мақыл, өзің ұнатпадың, ол дінді ұстанғың келмейді. Бірақ біреудің ұстанған дінінде нең бар, айтыңызшы. Бұл өмірде толеранттық деген пікір, түсінік бар, түсінесіз ба? Яғни сенің дінің ұстануың мақыл, бірақ сен өзіңнің дін ұстануыңдағы өзгенің дін ұстануында түрткілеп нең бар, айтыңызшы. Ол дін толеранттық, дін ұстаған біз мұсылман адамға ғана емес, дінді ұстанбайтын адамға да айтылу керек нүкте ғой, түсінесіз ба? Қазіргі заманның кейбір теологтар бар. Тек қана мешіттің адамын жинап алады да, толеранттық дейді. Мешіттің адамдары біреудің жағасынан ұстап атқаны аз. Керісінше ана көшеде тиктокты ақтарып көрсеңізші, араб құлдар, мешіттегі анандайлар, мұндайлар деп өзі жалаңай өмір мешітке келмеген адамның айқайлап атқан айқайын неге естімейсің? Неге толеранттықты соған айтпайсың, соны шақырып алып, толерантты болмайсың ба? Өзің ұстанбай-ақ қой, мақыл. Сен зорлап атқан ешкім жоқ қой. Үйіңе бір молда кіріп алып тұрып, күніге Құран тықпыштап атыр ма? Оқы деп. Жоқ. Өзіңмен өзің жүре берсейші шаруаңда. Құдайға сенбейсің ба? Ақ жол жүре бер, ал кете бер. Білген шаруаңды істе. Бірақ біреудің дінінде, біреудің жүрегінің ішінде нең бар? Қызық жері, ерекше осыған арнайы қаражат төлеп, осымен айналысып атқан адамдарға мүлде таңым бар. Өмірін, ойлаңызшы, сенің өмірің немен айналысып атыр? Қарапайым ақыл мен ақ жарқын өміріңді қайда құрттың? Біреудің кірін іздеп, соның кірін жууменен айналысып жүрсің. Өміріңді жарық қылып, жарық сәуленің ішінде өмір сүрудің орнына. Яғни қараңғылықты өзің таңдап алған адамсың. Алла тағала сөзін жалғап айтады. Құл, ей Мұхаммед алейхиссалам, айтшы менің пенделеріме. Ли'ибадияллазина аману юқимус салата, иман келтіргенде айт дейді. Бірінші бізді қара деді. Көріп сабақ алып алдыңыздар ма осындай адамдардан? Осы сабақтан алатын нәрсеміз не десеңіз, пайғамбарымыз былай деп айтып жатыр. Ей иман келтіргендер деп Мұхаммед алейхиссаламға бұйрық беріп жатыр, айт деп. Не деп айту керек екен? Юқимус салата, намаз оқыңдар. Ва юнфиқу мимма разақнахум сирра ва алания. Алланың сізге берген азды көпті рызық несібесін. Сіз бай болу міндет емессіз. Сізде не бар? Құдай сізге не берді? Соны сыр халінде де, жасырын халде де, әшкере халде де садақа қылып бер. Арғы өміріңе өткізіп қоя бер дегені. Бұны осы дүниеде де айтады. Сен миллионер болу үшін қанша адамды миллионер қылдың деген сұрақ бар. Білесіз ба сіз осыны? Сен миллионер болғың келе ма? Миллион тапқың келе ма? Иә.
Онда сол миллион долларды тапқың келсе, сен қанша адамды миллион табуға жәрдем бердің? Дәл сол сияқты сен жәннатқа кіргің келе ма? Қанша адамға жәннатқа кіруіне жол жасап бердің? Оны қарапайым халықта да сондай сөз бар. Қарапайым халық. Ол теңеу сөз, ол болмаған уақиға. Бірақ сондай сөз айтады. Жәннаттың алдына екі періште тұрады дейді. Кіріп келе жатқан адамды тоқтатып сұрайды дейді. Мына жәннатқа кіру үшін, мынау осы жәннатқа кіру. Екі сұраққа жауап берші дейді. Иә. Сен өмірде шын жүрегіңнің түбінен қуандың ба дейді екен. Шынымен ба, жүрегіңнің түбінен ва деп тұр, бір шынайы қуандың ба өмірде дейді екен. Иә. Іздеп көр. Иә дейді, мақұл қуандың. Дәл сондай қуанышты енді біреуге сыйладың ба дейді екен. Қалай деп ойлайсыз? Тура сол жүрегінің түбінен қуанатын қуаныш сыйлап көрдің ба біреуге? Дәл сол сияқты бұл барлық нәрседе бар, айтып отырмын. Сізге имандылық іздеп жүрсіз ба? Өзгенің имандылық іздеп жүрген адамына қандай жақсылық жасадың? Өзің жақсылық, нұр іздеп жүрсің ба? Нұр іздеп жүрген адамға қандай нұр сыйладың? Қандай жақсылық жасадың адамдарға? Мақсат имандылықтың барлығының түбі осы жерде. Сол үшін айтады. Юқимуссала, өзің намаз оқы. Сосын Құдайдың саған берген нәрсесін, қандай нәрсе? Ақша, қасиеттерің көп қой, неше түрлі қасиеттерің бар басқа да. Ақшадан бөлекте қасиеттер көп қой. Басқа нәрседен сыр халде де, яғни жасырын халде де, әшкере халде де Алланың жолына садақа қыл. Оның барлығы қияметке сізге қалады. Бабаларымыз сол үшін айтады. Сенің Құдай үшін деп сойған қойың ертең анандай қыл көпірдің үстінен соны үстіне мініп өтесің деп айтатыны содан. Халықтың сөзі. Сол қойыңның үстінен сойған қойың үстінен сен өзің мініп өтесің дейді. Сонда мініп өтетін қойың қандай болу керек? Құдайға берген қойың мейірік, сиырық, жаңа қабырғасын мына жақтан тұрып санай беретін емес. Өзің мінесің деген мағына сол ғой. Сен садақа берген кезде анау адамға емес, өзіңе сыйлық жасап жатсың бірінші орында. Түсінесіз ба? Қандай жақсылық жасасаң, бірінші өзіңе қайтады. Сол үшін біреуге қой бересің ба, соған ертең соны өзің мінесің деген халықтың бабамыздан қалған сөз содан. Алланың пайғамбарына осыны айтып жатыр. Мин қабли айяти яумул ла байун фихи ва ла хилал. Сондай бір күн келеді сендерге, үлгеріп қалыңдар дейді. Ол күн қандай күн десе, ла фихи байун, ол күні сауда саттық болмайды екен, яғни сөйлесейікші, келісейікші. Ондай келісейікші деген сөз болмайды екен. Ва ла хилал, және таныс тамыр дос жаран деген болмайды екен. Анандай бір сөз бар ғой, о жақта да шымкенттіктер бар ғой деген сөз жүрмейді. О жақта да бір таныс табылар, пәленше танисың ғой мені деген сөз болмайды екен. Бірінші орында өзің соған лайықты болсаң ғана таныс тамыр болады. Бұның мағынасы андай пайғамбарымыз саллаллаху мына бір сөзіне ұқсайды. Пайғамбарымыз айтады, өзінің қызын айтып жатыр. Ей Фатима, осы дүниеде менен сұрағың келген нәрсенің бәрін қазір сұрап ал дейді. Мен қазір беріп алайын саған дейді. Қиямет күні бірақ мен саған еш нәрсе бере алмаймын дейді. Пайғамбарымыз өзінің туған қызына бере алмаса, сіз кімнен не сұрап аласыз, айтыңызшы. Сізді, бізді құтқаратыны сіз бенен Алланың арасындағы таныстық, басқа таныстық жүрмейді. Сол үшін осы дүниеде не қандай қасиетіңіз бар, соның бәрін Құдай үшін беріп қалыңыз. Садақа жария деген сол, адам өлгеннен кейін артынан үш нәрсе қалады дегені сол. Сенің тастап кеткен біріншіден мақұл ұл перзент, қыз перзент болсын, дұға қылушы перзентің. Екінші тура сол мағынада үйретуші болған білімің. Өйткені сол білім жақсылық қой. Сол білім, сол үйретіп атқан пайдалы нәрселер халыққа жақсылық, білім тарқатып кетсең, сол білімге амал қылған сайын саған сауап жазылып тұрады. Және де жария садақа деген ағып тұрған садақа. Жол салу, көпір салу,
ауруханалар салу, жетімхана салу, қабірстандарды салып беру, адамдарға бір қолайлылық жаратып беру. Сізде қандай қасиет бар? Сол қасиетіңді Құдай үшін бер. Соның бәрі өзіңе қайтады. Соның бәрі саған қайтады. Міндет түрде ақша емес, барлық қасиет. Және де Аллахуллади, сөздің соңында Алла тағала өзінің кім екендігін таныстырмақшы. Осы бір 2 аят, 3 аятпенен Алланың құдіретін бір сезінсек екен. Алла тағала сізбен бізге былай деп айтады. Аллахуллади, Алла тағала сондай зат, халақас самауати вал арда, аспандар мен жерді жаратты. Ва анзала минас самаи маан фа ахраджа бихи минас самарати ризқан лакум. Сіздерге рызық үшін жеміс жидектен шығарып, аспаннан су жаудырды. Аспандар мен жерді жаратып, аспаннан су түсіріп, сіздерге жеміс жидектер берді. Васахара лакумул фулька, мына аспан жұлдыздарын сіздерге бағынышты қып қойды. Литажрия фил бахри би амри. Васахара лакумул фулька, сіздерге кемені бағынышты қылып қойды. Судың бетінде кеме тұру деген мақыл. Біздің ойымызша ағаш судың бетінде жүзет, батпайды. Бірақ темірді судың бетіне қойсаң батпайды ма? Батып кетеді, бірақ қазіргі ағаштан жасалған кеме жоқ. Қазіргі көп кемелердің көпшілігі темірден жасалған, бірақ ол суға батпай, таңғаласыз. Қанша үстіне жүк артса да, ол білімді кім берді деп ойлайсыз? Адам өзі ойлап тапты деп ойлайсыз ба? Жоқ нәрсе ешқашан бар болмайды. Бәлки Алла жүрегіне салмаса, оны адам тауып көру мүмкін емес еді. Сол үшін сіздерге кемелерді бағынышты етіп қойды. Литажрия фил бахри би амри, Алланың бұйрығы менен теңіздің бетінде жүзу үшін. Васахара лакумул анхар, сіздерге өзендерді бағынышты етіп қойды. Алдын тосып қойып, не бір электростанция салып атсын, каналдар салып атсын, білгеніңді жасап атсыз. Васахара лакуму шамса вал қамара даибайн, әдеті менен, күн менен айды айналдырып сіздерге бағынышты қып қойды. Васахара лакумул лайла ван нахар, күн менен түнді сіздерге бағынышты қып қойды. Ол бағынышты деген күн, біз қаласақ күн қыламыз, қаласақ түн қыламыз емес. Ол осының барлығын біздің табиғатымызға үйлестіріп қойды. Біздің денеміздің барлығы осы табиғатпен үйлесімді екенін білесіз ба? Сол үшін күннің шыққанына қарай қимылдаймыз, күннің батқанына қарай демалуымыз керек. Сол үшін біз қыстың күні былай, жаздың күні былай, біздің қанымызға шейін, ішіміздегі бүкіл энергетикаға шейін ауысып отыратынын білесіз ба? Оны мысалы Ибн Синаның қанша томдық трактатын оқысаңыз, қыстың кезінде жейтін тамағы бөлек, жылы кезде жейтін тамақ бөлек, жұмысшының жейтін тамағы бөлек, ойшылдың жейтін тамағы бөлек, жастың жейтін тамағы бөлек, үлкеннің жейтін тамағы бөлек деп, Ибн Сина атамыз бүкіл тамақтың ішіндегі майда шүйдесіне шейін адамның зәріне қарап, адамның аузындағы шыққан түкірігіне қарай тамағыңды ауыстырып отыр деп кеңес бергеніне қарап таң қаласың. Не деген білім деп. Міне осының барлық біздің осы табиғатпен біздің денсаулығымыздың үйлесімділігін айтады. Алла тағала сіздердің не сұрағандарыңызды берді ғой дейді. Ана жоғардағы нығметті еске түсір демекші. Сіз Құдайдан не сұрайсыз, соны берді ма? Еске түсірші. Алланың нығметін санасаң, оны санай алмайсың. Адам расында да өз-өзіне зұлымдық қылушы, өте күпіршіл, яғни шағымшыл зат қой. Сондықтан құрметті жақсылар, осы шағымдануды, өз-өзімізге зұлымдық жасауды қойып, Алланың берген нығметін еске түсіріп айтып жүріңіз. Оны көре білу керек. Өйткені нығметті көре білген өмірдегі мүмкіншілікпен бақытын көре білгенменен тең болады екен. Қорытып айтпағым құрметті жақсылар. Осы бір аяттарда Алла табарака ва таала сіз бен бізге көптеген ойлар салады. Соның біреуі, мынаны қарамайсыңдар ма деп, нығметті
күпірлікке ауыстырған адамның мысалын салып, бізге ендеше қандай боламыз дегенге, ей Мұхаммед, айт менің пенделеріме, намазын оқысын, Құдайдың берген қасиеттерін, сізге Құдайдың не берді нығметін, соны өзі үшін садақа қылуды жасап, сол садақадан айырмасын, жақсылығымен бөлісіп жүрсін, сонда ол көп болады, кең болады, бақытты болады деп айтты. Және де өзінің кім екенін таныстырды. Мынау аспандар мен жерлер, таулар менен сулар, бұның барлығы біздің табиғатымызбен, денемізбен үйлестірімділігін айтты. Ендеше біздің денеміз мына жаратылған табиғатпен үйлесіп тұрса, осы табиғатты жаратқан Алла менен жүрегіміз неге үйлеспейді деген сұрақ жүрегіңізге келмейді ме екен? Неге жүрегіңіздегі бір сезім сол Алланы іздемейді? Неге мен Құдайсыз жүрекпенен өмір сүріп жүрмін деп ойланбаймыз ба? Құрметті жақсылар, Алланың нығметін біз санасақ түбіне жете алмайды екенбіз. Бірақ біз өз-өзімізге әрдайым залымдық, жаманшылықта, өзге дұшпаннан да ең көп зиян жеткізуші өзіміз екенін білсек екен. Субханакаллахумма бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля ант, астағфирука ва атубу илейк.